олжас, коронавирус тууралуу немесе азыркы кезең тууралуу өлөң неге жазбайсың? Коронавирус тууралуу азыр жазылып атыр го, бирок мен көңүл күйүмө, кобайыма кимит сыяктуу осудан бир аз жыл мурун жазылган жанагы глобус тууралуу баллада сол багыс дарыгелейт деп ойлойм осу темага. Бар кызыктан кетпейик деп кеч калып, бир топ бала коңур салкын төс калып отурамын доп орнумда сол кезде глобусту тепкен жылды эск алып. Сону ойласам көңүлде муң тунады, сәрүәр сәттер сыргып кетти ау тым әрі. Эсерлик пе глобусту тепкизген, жок издеткен жокшулук па кинәли? Сол бир күндөр күндөр эмес тек өткөн, алыстагы жакынымдай болуп кеткен дастан досум шаттандырды биздерди. Глобусту урлап чыгып мектептен ашылгандай болду сонда жолумуз, табылгандай болду сонда жогумуз. Көптен күткөн осу ой деп тобумуз оңду солду тепкилейбиз ону биз. Карамайтын дабылга да жаңбырга өңшең тентек өндүрдөй ул бар мында. Капталымда тербеледи төрт мухит, алты курлук домалайды алдымда. Эндиктер мен бойлуктары әдемі, әуелейді төрткүл дүние әлемі. Түсіп алып бул ойынның соңына, қызығына батып кеткен шақ еді. Тебірендік теңіздей боп шалқыдық, бал ғұмырдың жалынына шарпылып. Дәл сол сәтте тоқтатыңдар ойынды деп ұстазым жетіп келді алқынып. Ашулы екен қатулы екен қабағы, өңменімнен өтті білем жанар. Ұстазымыз тоқтай қалып бір мезет доп айналған глобусқа қарады. Ал біз тұрмыз еңсе түсіп бүгіліп, іштей ғана кінәмізді ұғынып, тебуге де бола ма екен жер шарын деп ұстазым жетіп келді алқынып. Ашулы екен қатулы екен қабағы, өңменімнен өтті білем жанар. Ұстазымыз тоқтай қалып бір мезет доп айналған глобусқа қарады. Ал біз тұрмыз еңсе түсіп бүгіліп, іштей ғана кінәмізді ұғынып, тебуге де бола ма екен жер шарын деп ұстазым кете барды бұрылып. Содан бері үйір-үйір жыл өтті, өкіндірді шаттандырды жүдетті. Глобусты тепкен кезім оралып, тепкілейді мынау нәзік жүректі. Осы нәзік жүрегіме толса мұң, көз алдымда көлбеңдейді сол шағым. Менің бала кезімдегі ойындай, қазір әлем теуіп жатыр жер шарын. Көңіленіп бұл қара жер жылаған, шыдап келген шыдай берер шыдаған. Қойыңдар деп кеп қалатын секілді менің әлгі ұстазымдай бір адам.